Хабарымызды жалғастырамыз. Өңірімізді жұпсы жібек құрттарына қарсы өңдеу шаралары жүргізілуді. Осы уақыт ішінде зиянкестермен күрес Аққайың ауданындағы 33 гектар жерде атқарылған. Қазір мамандар Қызылжар ауданына қарасты орман алқаптарына дәрі себуді. Тілшіміз Эльмира Садуақасованың бейнематериалында толығырақ. Жыпсы жібе құрты орман алқаптар үшін зор қауіп төндіретін жәндіктердің бірі. Ол әсіресе қайының жапырағын сүйсіне жеп, ағаштың өсуіне кері әсерін тигізеді. Ал азық таусылғанда жәндік жасыл желектердің түр-түрін талғамайды екен. Сондықтан зиянкеспен күрес шараларын уақытылы жүргізген абзал. Әдетте бұл шаруа мамыр айында басталады екен, себебі дәл осы уақытта жасыл желек шығып жібек құрты пайда болады. Биылғы ауа райының салқындығы жәндіктерге де өз әсерін тигізіпті. Көктем суық болып, ағаштар мамырдың аяғында жапырақтары шықты. Сосын одар өздері бірге шығады жапырақтармен. Сосын мынау мамырдың аяғында өздері шықты. Одар 40-80 күндей жапырақтарды жейді. Салқын күндерді 80 күн, күн жылында ыстық болғанда одар 40 күн жапырақ жейді. Орман алқаптарын өндеу үшін геркулес және ақкөбелек препараттары қолданылады. Ол зиянкестердің 90%-дан астамын жоюға қауқарлы. Ал өсімдіктің өзі мен аңқұсқа адамға зияны жоқ. Жалпы мамандардың сөзінше, жасыл желекке қауіп төндіретін жәндіктердің саны жыл санап азаюда. Мәселен, 2015 жылы 31 мың гектар алқап өнделсе, биыл бар болғаны 228 гектарға дәрі себу қажет. Үш ауданда бар. Аққайын ауданында 43 гектар, Қызылжар ауданында 84 бүтін бар, и Мамлют ауданда 106 гектар бар. Сол енді бұл жұмысты басталдық, мына қайнар ауданда жұмысты бітірдік. Өңірімізде жыпсы жібек құрттарына қарсы өңдеу шаралары шамамен бір апта бұрын басталған. Жыл сайын жүргізілетін бұл шаруаға қаржы республикалық бюджеттен бөлінеді. Эльмира Садуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.